адам өзіне зорлап ат қоя алмайды ғой бірақ енді өзім қазақ шоу бизнесіне ағаларымыз тәтелеріміз қарындастарымыз өзі білмеймін ғой анекдотчик бауыржан деп айтып жатады да жаңағы кіммен отырсың десе бауыржан мен деп қай бауыржан десе анекдотчик деп бүгінде хит тв арнасында сол анекдотчик бауыржан қонақта бұл серік кім қайдан шықты деп таңғалып отырсыз ба ендеше мына бір әзілге құлақтыріңіз бір күні біреудің үйіне ұры түскен ғой сөйтсе ұрының судорогасы бар екен сол үйді жаңағы тонап атып талып қалыпты да қалтасында алтын тола дейді сөйтсе үйдің үйгесі келіп қалған ғой ананың аузына қасық тығып жүріп зорға дегенде аман алып қалған ғой сөйтсе ұр айтады дейді қай жақта жүрсіңдер сәл мағанда өліп кете жаздадық қой депші есіңізге түсті ме ендеше тергеуді бастаймыз сонымен бәке сүйінші сізден көрімдік бізден үнтаспаңыз құтты болсын жақында өзім күй табақ шығардым бауыржан тұрабаев анекдоттар жинағы тақырыбы ұнамаса тыңдама деп қойдым әншілеріміздің қолы жетпей жүрген үнтаспа көз көрмеген бірақ құлақ естіген сізге қалай келді бәлкім қалталы көкелеріңіз қаржылай демеуші болған шығар жігіттермен ақылдасып отырып жаңағы осыны шығарайық деп соны шығардық шын мәнісінде оның жасыратын іштемес жоқ мен өзімнің бір ағаларым бар жақсы сол кісілер жаңағы демеушілік жасап давай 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 шығар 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 халық сосын сені жайлап тани бастайды деп сонда бір сондай бір жанашы жүрген ағалар бар өнердің жанашырлары қолдың кірі болып табылатын көк қағазда аяп қалмады десе де халық сізді әлі танымайтын секілді бұл сонда кімнің кінәсі шынымды айтсам жаңағы мені халық танымайтыны рас мен көбінесе жаңағы әзілдерді анекдоттарды өзі бір жинақтап сол кезде ана соткамен блютуз арқылы бір студияға жазып тарқатып жіберемін жаңағы бір бес алты адамға тарқатсаң бір екі айдан кейін бүкіл қазақстан естіп жатады да бұл бауыржан тұрабаев айтқан деп қояды бірақ бауыржан тұрабаевтың мен екенін ешкім білмейді танымалдылыққа жете алмай жүрген өнер иелеріне бұл тегін кеңесіңіз майдай жаққан анық айтпақшы бүгінгі сұхбаттан соң біздің көрермен сізді жақсы танып бағалайды деп сенеміз ал сөз соңында сіздің жеке өміріңізге ат басын бұрсақ менің әйелім жылда декретте деп жауап бердім да мен өзімнің жаңағы екі ұл екі қызым бар құдай бере саған әйелім бар қазақ өнерімен қатар қазақстан арттырып жүрген бауыржан ағамыздан қонақ кәде сұрамау әсте мүмкін емес аю қызын ұзататын болған аю да қызы ерке екен папа мен тойыма арыстанды шақыршы күшті тамада болады деген ғой жаңағы аң патшасы арыстанды шақыршы деген ғой білмеймін неге екенін бәрі тыныш отырады деп соыман аю бүйтпоы ол қанша алады екен деп, деп. мақұл қызым деп соымен аю ә, қ... арыстан келіпті тамада болуға сөйтіп арыстан микрофонды алып тойды бастап ал енді қадірменді ағайындар сөздің кезегін сахна төріне бүгінгі тойды ашып берсін деп түлкі апамыз шақырамыз деп түлкі апамыз зорға келіп келіпті да мыжып бір сағат сөйлеген ғой сөйтсе арыстан ондайды көтере алмайды түлкі апаны жеп қойыпты сөйтіп микрофонды алып алып қадірменді ағайындар екінші тос сахна төріне сей, нағашылар десе нағашылар шықпайды дейді жаңағы түлкі апаға қосыла саламыз бір бірімізді ша, уақытымызды жеп қоймайық астарлап жеткізген аш әзіліңізді біз де түсіндік бәке сондықтан бүгінгі сұхбаттың нүктесін қойып келесі кездескенше дейміз